Түркістан облысындағы Шардара су электростанциясының екінші гидроагрегаты іске қосылды. Жобаның жалпы құны 38 миллиард теңгені құраған. Негізі станцияның технологиялық жабдығы 50 жылға жоқ жұмыс істеп келіпті. Яғни 100% тозығы жеткен. Жүргізіліп отырған қайта құру нәтижесінде оның қызметін 35-40 жылға ұлғайтып, пайдалану сенімділігін арттыруға мүмкіндік туады. Одан бөлек тапшылықты сезініп отырған Түркістан облысын электр энергиясымен қамтамасыз етуде және өңірдегі су ресурстарын пайдаланудың тиімділігін арттыруда жоба үлкен маңызға ие. Шардара су электростанциясында бірінші су агрегатынан кейін ізінше екінші агрегат іске қосылып отыр. Негізінен станциядағы түбегейлі жаңғырту бағдарламасы аясында 2020 жылға дейін 4 агрегаттың бәрін ауыстыруда жоспарға енген. Жобаның жалпы құны бүгінде 38 миллиард теңгені құрап отыр. Қаржыландырудың 32% мекеменің өз есебінен, 68% несие есебінен іске асырылуда. Бүгінде ауқымды жобаны австриялық-германиялық компания жүзеге асырып жатыр. Жаңғырту жұмыстарын Германия компаниясы, Андрис Гидро компаниясы жүргізіп жатыр. Түркістан облысының қажеттілік өндіру энергиясының модернизацияға дейін, жаңғырту жұмысына дейін 9% өндірген. Қазір жаңғырту жұмыстары аяқталып біткеннен кейін 15-17% покрываться етеді. 4 агрегат іске қосылғанда 31,5 мегаваттан суммарная выработка, общая выработка мощности 126 мегаватт болады. Жаңғырту жұмысына дейін 100 мегаватт болады. 4 агрегат 25 мегаваттан 100 мегаватт выработка электроэнергии болған. Жаңғырту жұмыстары аяқталғаннан кейін 126 мегаватт тоқ өндіреміз. Бүгінгі таңда 5 миллиард 100 миллион куб су бар су қоймасында. Қазір гидроагрегат арқылы бізде 350 куб су өтіп жатыр. Екі жаңа гидроагрегат пен 63-64 мегаватт электроэнергиясын өндіріп жатырмыз қолатын. Жалпы Шардара су электростанциясы 1967 жылы пайдалануға берілген. Бұрындары белгіленген қуаты 100 мегаватт және агрегаттың саны 4 болған. Норматив бойынша қызмет ету мерзімі 25 жыл болса, станцияның технологиялық жабдығы бүгінде 50 жылдан астам уақытқа қызмет атқарыпты. Жоғарғы электроэнергия өндіруі бұрынғы гидроагрегатымыз 25 мегаватт болатын болса, қазіргіміз 31,5 мегаватт өндіреді. Бұл дегеніңіз 100 мегаватт станция өндірген болса, қазіргі таңда 4 генераторымыз қосылатын болса, 126 мегаватт өндіреді. Ол деген сөз, бір генератор бізге қосымша жұмыс істеп тұр деген сөз. Енді бұның айырмашылығы біздің бұрынғы генераторларымыздың жұмыс доңғалағы бұрынғыда 4 болса, қазіргіде 5. Рабочий камераның көлемі ұлғайды. Көлемі бұрын 5 метр болатын болса, қазір 5:30 болды. КПТ-міз бұрын 0,8 болатын болса, қазір 0,9-ға көтерілді. 0,94 соған көтерілді. Бұл дегеніміз суды, генератор ақыры өтіп жатқан суды тиімді пайдалану. Кинетикалық энергияны механикаға айландырып, оны энергетика, электроэнергия өндіру. Кейінгі мына цифровизация, автоматизация деп жатырмыз ғой, соған өзгертілді. Бұрындары генераторлардың басқаруы жұрттар келіп қолмен басқаратын болса, генератор системаға қосуға басқаға. А қазіргі таңда бір компьютердің алдында отырасыз да, бір команда берсеңіз, ар жағындағы операцияны, жаңдегі қосу процесін бәрін сол автоматика өз атқарады. Станцияда алғашқы 2 су агрегатын пайдалануға тапсырумен бірге, 3-ші агрегат бойынша құрылыс жұмыстары қарқынды жүргізілуде. Сонымен бірге бір мезгілде бұған дейін іске қосылған агрегаттар өз жұмысын жалғастырып тұрады. Осылайша жұмыс жоспарына сәйкес 4 су агрегатының бәрін де ауыстыру көзделген. Жомарт Бегімбет, Ғалымжан Ерназаров, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.